Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Есімбекова Майра, мен каналыма қош келдіңіздер. Осы видеоның соңына дейін қарап, лүпіл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен осындай керемет пицца жасайтын боламыз, ал бастайық. Ұнымызға үстіне тұз, ашытқы және сұйық майдың жартысын құйып, үстіне қант саламыз. Менде қант рафинат болғандықтан осылай суға езіп қойдым алдын ала. Сіздер жай қантпен қантты сала берсеңдер болады. Және жып-жылы су болу керек. Бізде салқын емес, жылы су болу керек. Ол маңызды. Осылай суымызды құйып, араластырып, қамыр илейміз. Қамырымыз міне қолға жабысқақ болып тұр. Жаңа қалған майымыздың құйып, қамыр илейміз. Қайтадан осы маймен қамыр бірігу керек. Мені қолымызда қамыр болып тұр. Қазір осының бәрі біргеді. Әдемі болып қолға жабыспайтын керемет қамыр дайын болады бізде қазір. Осылай илей береміз. Міне қолымда байқаған шығарсыздар, қамырдың бәрі бірікті. Әдемі болып қамыр пайда болды бізде. Міне қолға ешқандай жабысып тұрған жоқ, бірақ жұмсақ қамыр. Енді осыны табамызға салып, бетін жауып, көтерілгенін күтеміз. Жылы жерге жіберіп. Оның ортасында салмасын дайындаймыз. Бұл жерде қараңыздар, мен негізі 4 пицца жасап жатырмын. 4 пиццаның салмасы әртүрлі. Мен бүгін пепперони дайындап жатырмын. Сол үшін саңырау құлақты өткізіп жіберсеңіздер болады. Бізге шұжық керек болады, қызанақ керек болады. Сыр керек болады, қатты түрі, және моцарелла сыры керек болады. Немесе сіздерде тек моцарелла болса да бола береді. Ешқандай оның айырмашылығы жоқ. Міне қатты сорт сметанковый деп аталады. Осыны үкіштен өткізіп дайындап қоямыз. Моцарелланы да өткізсеңіздер болады, бірақ мен оны турап қойып қоямын. Қамырымыз көтерілді, қолымызды майлап 4 бөлікке бөлеміз. Осы қамыр негізі 4 пиццаға жеткілікті. 220 граммнан бөліп дайындап қоямыз. Осыны 4 бөлікке бөлген қамырымызды тағы да майлап, әдемі домалақтап, бетін жауып дайындап қоямыз. Міне. Осы жерде соусты да дайындап қойсаңыздар болады. Соус менде каналымда бар. Қарасаңыздар болады, көрсеңіздер. Өте керемет соус, оригинал соус. Міне бетін жауып қоямыз. Осы 5 минутта тағы да көтеріледі. Көтерілген қамырымызды оқтаусыз жаямыз, қыздар, алақанымыздың көмегімен. Міне астына пергамент қағазымызды төсеп отырып, осылай айналдыра екі қолымыздың алақанымен домалақтап форма келтіреміз. Айналдыра бортик жасаймыз. Бортик міндетті түрде болу керек. Немесе сіздер оқтаумен жайсаңыздар, онда шетін кішкене көтеріңкіреп бортик жасап қойыңыздар. Міне қолдың көмегімен осындай әдемі форма келтірдік. Енді соусымызды, 2 қасық соусымызды құйып, әр пиццаға негізі 2 қасық соус жеткілікті. Осылай жағып, үстіне салмасын саламыз. Негізі соус осы оригинал түрі, қыздар, каналымда бар, тағы да айта кетейін, жасап көріңіздер. Мен осы 4 пиццаға жеткілікті соустың ингредиенті осы каналымда қарап жасаңыздар. Міне осылай салмасын бәрін саламыз. Сыр салдық, үстіне қызанақ салдық. Қазір тағы да сырымызды салып, үстіне туралған моцарелла саламыз. Содан ысып тұрған пешімізге пісіріп аламыз. Осы рецепт өте керемет. Жасап көріңіздер. Дәмді, жұмсақ, ешқандай қатып қалмайды. Осы рецептпен жасап, менің осы каналым астына, осы видеоның астына пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Міне осындай керемет болып пісті. Дәмі енді айта алмайын, жасап көріңіздер.
Сіздермен болған мен Есімбекова Майра. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.